37-есеп, 2 сағат 1 уақытта қоңырау соғуды бастады, 1 уақытта қоңырау соғып болды. Бірінші сағат әр 2 секундта, екінші сағат әр 3 секундта қоңырау соғады. Барлығы 13 қоңырау соғылса, бастапқы мен соңғы қоңырау арасындағы қанша уақыт өткен табыңыз. Ендіше бізде 2 секунд сайын соғады, біреу 3 секунд сайын соғады. Қаншасы қоңырау соғылды? 13 қоңырау. Демек 13-ке көбейтеміз екеуінде. Сонда бізде мына жақта ең соңғы соғылатын қоңырау 26 секундта болады. Мынаның ең соңғы қоңырауы 39 секундта болады. Бізде екеуі бірге соғылатын уақыттарды анықтау керек. Екеуі бірге 60 секундта соғады бірінші рет, өйткені екеуінде бөле алатын сан 6. Сол үшін 60 секунд. Одан кейін алтын есептері бола береді. 2 көбейтеміз, 63 көбейтеміз, 4 көбейтеміз, 5 көбейтеміз, 6 көбейтеміз деп жалғаса береді. Енді бізге айтты, бізге ең екеуіне де қатысты нәрсені алу керек, сол үшін 26 секунд деген екеуіне де қатысты. 26-тан асқан секундтарды қабылдамаймыз, яғни 30 пен 36 қабылданбайды. Енді біз осы жерде бірінші соққан қоңырау мен соңғы соққан қоңыраудың азайтысын табамыз, өйткені бастапқы және соңғы қоңыраулардың арасын сұрап жатыр. 6 мен 24-тің арасында болу үшін 24-тен 6-ны азайтамыз. Жауап 18 секунд болады. Жауап А.